14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум. Бүгінгі бағдарламамызда мына бөлмені қазіргі тұрған жағдайынан басқа өзгеше бір қалыпқа келтіреміз. Ең алдымен бізге керегі жылы су және мынандай білік керек. Білікшемізді жылы суға малып. Су жағып болғаннан кейін сәл күтетін болсақ, мынау бойына тартып дегітіп қалады. Енді бізге шығара берсек болады. Мына шетінен бастап шығарайық. Бисмилла. Өзіне ашылып тұр міне. Суладым. Бұл оңай ашылып кетті. Түс қағазды алғаннан кейін бөлменің төбесіне кермелі шаңырақ тарту керек деп шештік. Өйткені төбенің бордақтайы ескіріп, сылағы түсіп кеткен еді. Бағасы арзан болғандықтан кермелі шаңыраққа тапсырыс бердік. Мамандар шаршы метрінің бағасын 1300 теңгеден есептеп, бар жоғы 2 сағаттың ішінде орнатып берді. Осылай төбенің шаруасы тез ақ шешілді. Байқап тұрсаңыздар, лифкасты әрбір жеріне жақтық. Оның себебі түсіп кеткен, ойылып кеткен жерлері болды, солардың орнын толтырдық. Қанша тегіс шаққанымызбен гидробудыры қалады, оны біз мынандай құм қағазбен егеп тегістейміз, одан кейін су қағазымызды жағамыз. Ал, бастайық. Бисмилла. Егеп тегістеп алдық. Енді маңызды ескеретін дүниелердің бірі. Грунтовка деген сұйықтық бар. Бұл қабырғаларды тегістеуге, қатыруға арналған арнайы сұйықтық. Бұл сұйықтық қабырғаларды қатырып, үстінен жағылатын декоративті сылақтар немесе түс қағаз болсын, барлығын жақсы ұстауға өз септігін тигізеді. Біз енді осыны қабырғаға жақсылап жағып алуымыз керек. Енді бастайық. Шетінен бастап қабырғамызға жағып шығамыз. Астынан жоғары тартқан дұрыс. Себебі су болғаннан кейін төмен қарай тартсаңыз, қараңыз міне, қабырғамыз қалай сіңіріп алды. Енді бөлмемізге түс қағазымызды жабыстырамыз. Ең алдымен бір шетінен бастаған кезде түс қағаздың қанша метр екенін немесе сантиметр екенін біліп алу керек. Біздің түс қағазымыз 106 сантиметр. Бұрышқа тақап жабыстырмаймыз. Сәл мына жағына 4-5 сантиметр шығарамыз. Енді қараңыздар, орта тұсынан 106 сантиметріміз мына жерге келеді екен. Біз 1 сантиметр, 1 метр ғып осы жақтан сыза береміз. Міне, 1 метр ғып сыздық. Осы 1 метр сыған жерден деңгейді қойып, жоғарыдан астына қарай сызамыз. Мына деңгейдің ортасындағы шар жаңа ауасын өздеріңіз білесіздер ғой. Дәл ортасына қоямыз. Сығымызға тақаймыз. Былай сызамыз. Ендігі кезекте желімді араластырамыз. 500 граммдық желімді 10 литр суға араластыру керек, негізгі талап бойынша. Енді бізде сол талапты орындап 10 литр суға желімді араластырамыз. Шетінен құясыз, былай. Мынамен араластырып отырасыз міне. Бәрін бірден құйып араластыратын болсаңыз, бұл іртік-іртік болып қалады. Сол үшін шетінен бүйтіп құясыз. Араластырасыз. Біздің қабырғамыздың биіктігі 2,76. Біз 2,75-тен өлшейміз міне. 2,75-тен. 1 сантиметр еденге тимей тұрғаны абзал. Ол жерге плюс жабылады, ол білінбей қалады.
түс қағазымызға желімізді жағамыз. Екеуіне де жағатын болсақ, бұл жақсы желімденеді. Енді қабырғамызға желімді жағып қоюымыз керек. Түс қағазды осылай бір-біріне қаттап, ұстауға жеңіл қалыпқа келтіргеннен кейін. Енді қараңыздар, астын көтереміз, осы жерін бұлай аршимыз. Астына түсіре саламыз, көрдіңіздер ма? Енді бұлай шетінен ақырын тартып отырамыз. Екіншісінде дәл осылай аламыз. Бисмилла. Бұлай түсіреміз. Және бұлай айландырып алып келіп. Енді бізге барынша абай болатыны екі түс қағаздың ортасын біріктіру. Екі жалғанған жері міне. Бұлай. Әлі мына қол жіберген жоқ қой міне. Ортан беліне дейін алып келгеннен кейін, құрметті көрермендер, біз түс қағазымызды толықтай жабыстырып болдық. Енді кезекте мына галтельді бұрыштарына жабыстырып шығуымыз керек. Ол үшін біз галтелімізді екі бұрыштарын жалғанатын жерін біріктіріп кесіп, одан кейін барып арнайы желімін жағып жабыстырамыз. 90-тық қойып, бұлайынан қиғаш кесеміз. Бұлайынан кеспейсіз, бұлайынан сәл қиғаштатып кесеміз. Осылай бірге де, енді қазір осыны жабыстырамыз. Оған жабыстыратын желімізде сапалы болу керек. Арнайы осындай құтыдағы түрлі пластмасс, осындай галтельдерді жабыстыруға арналған желім бар, өте мықты. Осының көмегімен жабыстырамыз. Желім жақып болғаннан кейін, мынаның бұрышқа жабыстыруымыз керек. Екеуін кесіп алған, екеуін екі қолыңыз қалас. Мынаны бұлай ұстайыз. Екіншісін соған апар тақайсыз ме, желім жағылған. Осылай. Егер бұны тақамайтын болсаңыз, мына екеуі жалғанған жері жақсы келмей қалады. Сол үшін өстіп тақаған жақсы. Енді қараңыз. Мына жерлерде сәл-сәл артылып қалды ғой. Соны сәл артылған жерлері болса, алып тастаймыз. Бисмилла, қоямыз. Не тағап қойдық, енді қалғандарын жабыстыра береміз. Кеткен шығын. Төбе 16 шаршы метр. Кермелі шаңырақтың шаршы метрі 1300 теңге. Төбеге кеткен шығын 20800 теңге. Ал түс қағаздың 10 метрі
6000 теңге. Бөлме іші болса 43 шаршы метр. Ал кеткен шығын 24000 теңге. Галтель 2 метрі 250 теңге. Кеткен шығын 2250 теңге. Грунтовка 10 литрі 1200 теңге. Галтель желімі 1000 теңге. Бөлмеге кеткен жалпы шығын 49500 теңге. Міне, қадірменді достар, көрермендер, бағдарламамыздың барысында осы бөлмені толықтай жасап шығуға тырыстық. Және өте тамаша шықты деген ойдамыз. Алдыңғы бөлмемен дәл осы бөлмені салыстырып көріңіздер. Арасы жер мен көктей, түсі қағазы да, галтелі де, төбесі де барлығы тамаша сәнді болып шықты. Біз өз қолымызбен жасадық. Егер сіз де сәл әрекет жасасаңыз, өз қолыңызбен өз үйіңізді сәндеп алуға толықтай мүмкіндігіңіз бар. Біз егжей-тегжейді барлығын айтып түсіндірдік. Бүгінге осы, келесі бағдарламамызда жүздескенше аман сау болыңыздар.